Жастар ресурстық орталығы егістер марафоны акциясына қатысып жатыр. Волонтерлар Петропавлдың жұмысшы кентінде тұратын зейнеткердің үйін қардан тазалады. Біздің арнаның түсірілім тобы да игі шараның куәсі болып қайтты. Петропавл тұрғыны Галина Мавыгина жер үйде 17 жылдан бері жалғыз тұрады. Зейнеткердің есігінің алдын қалым қар басқан. Бүгін жастар ресурстық орталығының еріктілері әйелдің үйіне барып, шатырын және ауласын қардан тазартты. Соңғы 2 жылдан бері белсенділер зейнеткерді қамқорлыққа алған. Зимой, конечно, со снегом. Волонтерлар маған қыста ауланы қардан тазартуға, үйге көмір жеткізуге көмектеседі. Бүгін көмек сұрап, қоңырау шалып едім, сөзімді екетпей көмекке келді. Балаларға алғысым шексіз. Жастар ресурстық орталығы қарамағында 1200-ге жуық волонтер жұмыс істейді. Олар жыл басынан бері облыс бойынша 500-ден астам зейнеткерге көмек көрсетті. Оның 85-і Петропавл тұрғыны. Осы мекенжайға тұрақты түрде келеміз. Әйел көмегімізге жиі жүгінеді. Көбінесе біз халықтың әлеуметтік осал топтарына көмектесеміз. Бұл негізінен мүгедектер және зейнеткерлер. Волонтерлар арасында әртүрлі жастағы бар, мектеп оқушысы да, студенттер де, ересек азаматтар да бар. Солардың бірі Руслан Моужігітов. Помогаем одиноко проживающим пенсионерам. Зейнеткерлерге үй аумағын қардан тазалауға, отын жаруға, көмір тасуға, жалпы күнделікті тұрмыста көмек керек. Сондай-ақ қала бойынша аз қамтылған және көп балалы отбасы бар. Бүгін біз оларға азық-түлік тасымалдаймыз. Жазда су әкелеміз, қыста аумақты қардан тазалаймыз. Игі істер марафоны акциясы 1 наурызға дейін жалғасады. Әмре Ақбатай, Гүлжан Садуақасова, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.